Я біз бағдарламаны ары қарай жалғастырайық, қымбатты көрермендер. Бұдан былай 086 медициналық анықтамасын онлайн түрде алуымыз мүмкін. Қазақстан Республикасы цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі осындай ұсынысты қарастырып жатыр. Ведомствоның комиссия мүшелері денсаулық сақтау саласындағы 41 мемлекеттік қызмет түрін қараған, соның ішінде 15 қызметті электрондық форматқа ауыстыру және ұқсас қызметтерді біріктіру жайы ұсынылды. Автоматтандырылған қызметтердің арасында 086 медициналық анықтамасы да бар. Егер ұсыным мақұлданатын болса, міндетті медициналық тексерудің нәтижелері бойынша анықтаманың ЕГОВ портал арқылы алынуға болатынын сіздерге ескерткіміз келеді. Әріптесіміз Серік Жұмабек толығырақ айтсын, экранға сер салайық. Халық арасында жиі сұранысқа ие 086 медициналық анықтамасын алу электронды нұсқаға көшіріледі деген ақпарат көпшілікті бір қуантып тастаған анық. Десе де, ішінара тұрғындар цифрлы жүйеге көшкен жақсы, бірақ денсаулықты құлтемірдің қолына тапсыруға болмайды ғой деседі. Анықтанығын білу үшін арнайы Қазақстан Республикасы цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігіне бас сұқтық. Олар аталған жобаның қазір шетек ұсыныс ретінде жолданғанын, әрі жемқорлықтың алдын алу үшін жасалып отырғанын айтады. Міндетті медициналық қарап тексеруден өту анықтамасын электронды форматқа ауыстыру мәселесі талқыланды. Комиссия тарапына бұл қолдау тапты. Бүгінде денсаулық сақтау министрлігімен тиісті техникалық іске асыру жұмыстары жүргізілуде. Ұсыным осы міне өткен айда ғана берілгендіктен бүгінгі таңда қазір денсаулық сақтау министрлігімен біз бірлесіп жоспар құрып жатырмыз. Оның ішінде жаңа техникалық іске асыру интеграциялау жұмыстары жүргізілу қарастырылуда. Сондықтан келесі жылы іске асырылады деп жоспарлануда. Мамандар қажет деп тапса, пайдасы болғаны ғой. Бұдан былай 086 медициналық анықтамасын электронды нұсқа алу үшін не істеу керек? Бұрынғыдай дәрігерлердің тексерісінен өту керек пе? Жоқ па? Жалпы цифрлы анықтама кімдерге тиімді болмақ? Бұрын 086 медициналық формасын адамдар сатып алып, немесе жалған жасап алып жүре беретін. Яғни ол жұмыс беру үшін өте қиын жағдайға соғатын. Өйткені ол жұмыс беру үшін оны не тексере алмайды, немесе тексеру үшін де біраз уақыт өтетін. Біз бұл дүниені электрондық түрде көшіру арқылы біз дәрігердің және жұмыс берушінің жұмысын жеңілдете аламыз. Десе де ескеретін жайт, тұрғындар дәл бұрынғыдай 5 маманның тексерісінен өтуі тиіс. Яғни бұл 5 маманның тексерісінен өту алынып тасталған жоқ, дәл бұрынғыдай тексерістен өтуі тиіс. 5 маманның тексерісінен өткеннен кейін арнайы қағаз беріледі. Ол қағазды ол жұмыс орнына апарса, арнайы программа арқылы QR кодпен тексереді. Егер келесі жылдан бастап аталған жүйе іске асатын болса, 086 медициналық анықтамасын сатып алуда ұмытасыз. Өйткені сіз туралы барлық ақпарат өзіңіз тіркелген емханада электронды нұсқада сақталатындықтан ештеңені жасырып қалу мүмкін болмайды. Бастысы, дәрігерлердің жұмысы жеңілдейді. Тұрғындар бұрынғыда денсаулық кітапшасын арқаламайды, тек жеке куәлігін көрсетсе жеткілікті. Сонымен қатар, мамандар мынада екі бірдей мобильді қосымшаны қолдануға кеңес береді. Ол арқылы дәрігердің жұмыс уақытын біліп, өзіңізге ыңғайлы кезде жазылу секілді тағы басқа көптеген мүмкіндіктерді алуға болады. Ескеретін жай, QR код орналастырылған анықтама құжаттың электрондық сілтемесі бір жылға ғана жарамды.